Мемлекет басшысының белгілі ғалым, Қазақ газеттері серіктестігінің бас директоры Дихан Қамсабекұлына берген сұхбаты Егемен Қазақстан газетінде жарияланды. Онда еліміздің ішкі-сыртқы саясатына қатысты мәселелер, мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық дамуы, қаңтар қасіреті, қоғамдағы тұрмыстық зорлық-зомбылық, АЭС құрылысы секілді өзекті тақырыптар қозғалған. Сондай-ақ президент жеке өзіне қатысты да кейбір мәселелерге тоқталды. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, биыл Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына, Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөніндегі кеңеске, Түркі мемлекеттер ұйымына, аралда құтқару халықаралық қорына, азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымына төрағалық етеді. Сонымен қатар, биыл Қан Сәтбаевтың туғанына 125, даңқты батырлар Сағадат Нұрмағанбетов пен Рахымжан Қошқарбаевтың туғанына 100 жыл. Бұдан бөлек, Жошы ұлысының іргесі қаланғанына 8 жыл толуына орай кең ауқымды зерттеулер қолға алынбақ. Президент ұлы жылында Қазақстан тарихының көп томдығын әзірлеу жұмысы аяқталатынын жеткізді.